Не. Дүниеден өткен адамды ал енді енді жаназасын шығармай сол адам жаназасын. Кесу адамды сою дұрыс па дұрыс емес па дейсіз ба? Ол дұрыс нәрсе бауырлар. Себебі бұл адам өмірін сақтау үшін жасалған нәрселер. Өйткені біріншіден ол енді рас ол қазіргі іс қимылдардың көпшілігі жай ғана сойып қайттан жинап қана береді. Формальность үшін. Негізі ол кісілердің мақсаты біріншіден мына кісі шынымен ақ бір қатты жұқпалы аурумен өлмеді ма? Бүкіл адамзатқа зиян тиіп қалатын. Рас қой, оны да алдын алу керек. Сіз бен біз кейде білмейді қаламыз, бір адам дүние өліп кетті дейміз, бірақ ол басына тиген бір қатты бір ауыр, осы халыққа келе жатқан бір үлкен бір аурудың басын алып қалуы мүмкін сол тексерулерден. Ол бір нәрсе. Екіншіден қылмыс деген нәрсе бар. Ол біз ағайын туыс бір-бірімізге сенеміз, бір адам дүниеден өтіп кетті деп тұрғанменен мүмкін деген нәрсе тұрады. Сол адам көңілін жабу үшін ғана жаңдай жасалады. Сол үшін ол адамға деген құрметсіздік емес. Адамға деген құрметсіздік емес, бәлки сол халықтың ішіндегі күмәнді құрту үшін және халықтың өміріне пайдасын келтіру үшін жасалған іс-шаралар бар.